ауыл тұрғындарын қолдау мақсатында қолданыстағы бар бағдарламаларды әлі де реттеп қосымша келесі шараларды іске асыруды қажет. Бірінші, ауыл тұрғындарының зейнетақысын көбейту мәселесін пысықтау. Мысалы, ауыл шаруашылығында кем дегенде 25 жыл жұмыс істеген болса, және ауылда тұратын болса зейнетақысын өсіру. Екінші, қаладан ауылға көшіп келетіндерге жалға беретін үй салу, үй жалдайтын болса субсидия беру мәселесін пысықтау. Үшінші, ауылдық тұрғын үй бағдарламасын әзірлеу, яғни үй салу үшін жеңілдік беру. Төртінші, ауыл жұмыстағы адамдарға қосымша төлем бар. Сол сияқты ауылда жұмыс істейтін адамдарға да қосымша төлемақы мәселесін пысықтау. Бесінші, көп балалы аналарға преференцияларды көбейту, яғни отбасылық бизнеске үй көлік алуға жеңілдіктер беру. Алтыншы, көп балалы отбасыдан шыққан ауыл балаларды жылына бір рет субсидия арқылы отбасымен емдік сауықтыру демалысқа шығаруды ұйымдастыру.